Армысыздар қазақ елі, сіздермен бірге мен Елдар Сабит. Бүгінгі сұхбатымыздың кейіпкері ерекше іспен айналысатын белсенді студент Бекнұр Айтбек. IT саласында оқу тек бір бағытпен шектелу емес. Бекнұр Айтбек үшін бұл жаңа көкжиектерге бастайтын жол. Ол үшін мобилография жай хобби емес, өзіндік көрініс, шығармашылықтың жаңа деңгейі. Бекнұр университетіміздегі Mountain Kings ұйымында да өте белсенді. Жалпы тауға қызығушылығымды арттырған менің ағам болады. Кішкентай кезімде ағамның артынан ілесіп, бірге барайын деген кезде ағам сен әлі кішкентайсың дейтін. Қазіргі таңда көптеген алматы нәсіпшілерін көрудемін. Табиғат, ерекше сұлулықтың көрінісі. Бекнұр үшін оны таспалау шабыттың ең таза формасы. Үйіммен немесе достармен тауға шыққанда, ол айналасындағы әсемдікті өз көзқарасымен жеткізуге тырысады. Нәтижесінде түсірілген бейнематериалдары миллионнан астам қаралым жинайды. Видеосъемка саласына қызығушылығым осы телефон алған сәттен басталған. Содан бастап мен өзімнің сыныбымнан жалпы мектептен әлеуметтік желілерін жүргізіп бастап, және де қазіргі сәтте тауға шығумен айналысып, сол тауды түсірумен айналысып келе жатырмын. Шабыт пен шығармашылық тоғысқан сәттер әлі алда. Алдағы уақытта Бекнұр қос дипломдық бағдарламамен оқуды жоспарлап, IT саласын терең меңгеруге ниетті. Ал мобилография оның жан тыныштығы.